Келер жылдан бастап облыста 12239 бала кепілдендірілген көмек алады. Бұл үшін қазынадан 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Ал үкімет беретін көмекті алу үшін электронды цифрлық қолтаңба болуы міндетті. Сонда ғана порталға кіріп, балаңыз үшін қажет нәрсені таңдап алуға құқыңыз бар. Толығырақ тілшіміз Райгүл Еншібай тарқатады. Атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылар үшін үкімет тарапынан кепілдендірілген әлеуметтік пакет тиесілі. Топтама балаларға жас ерекшеліктеріне қарай беріледі. Мәселен, 1 жастан 3 жасқа дейінгі балаларға гипоаллергенді жеміс, көкөніс езбесінен бастап сүтпен тоқашқа дейін қамтылған. Ал 3-тен 6-ға, 6-дан 18 жасқа дейінгі балалар үшін бөлек топтама қарастырылыпты. Кепілдендірілген әлеуметтік пакет 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға азық-түлік себеті, азық-түлік жиынтығы және гигиеналық құралдар түрінде беріледі. Ал 6 жастан 18 жасқа дейінгі мектеп жасындағы балаларға ыстық тамақ түрінде берілді. Және мектеп киімдері мен мектеп құралдары. Ол жаңағы жалпы білім беру бағдарламасы арқылы, білім басқармасы арқылы көрсетілді ол көмек. Ал 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаға бүгінгі күнге 10 айға, яғни 7354 балаға берілді, оларға 350 миллионнан артық ақша жұмсалды. Бүгінгі күнге дейін мұнда кепілдендірілген көмекті облыс бойынша 6201 отбасы алып келді. Алдағы 4-90-ға 5000-ға жоқ отбасының өтініші қабылдан. 793-іне түрлі себеппен мемлекеттік көмек тағайындалудан бас тартылды. Осы орайда ескертетін жайт, келер жылдан бастап кепілдендірілген көмекті цифрлық қолтаңба арқылы алу қарастырылған. 21-ші жылдан бастап енгізілейін деп отырған жаңалығымыз, өзгерісіміз бұл мына кепілдендірілген әлеуметтік пакеттің әлеуметтік портал арқылы көрсетілуі. Әлеуметтік портал деген, яғни бұл жаңағы мына кепілдендірілген әлеуметтік пакетті алушылар, яғни мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алушылардың 1 жастан 6 жасқа дейінгі баласы бар ата-аналары, олар бізге жүгінбей өздері әлеуметтік портал арқылы жаңағы тауарды жеткізіп берушіні таңдап, өздері сол ЕГУФ арқылы кіруіне болады. Қазір цифрлық қолтаңбалы жұмысы жүріп жатыр. Бұл үшін қала және аудан ауылдарда өз-өзіне қызмет ету нүктелері жұмыс істеп тұр. Әлеуметтік портал қазанның бірінен бастап пилоттық жоба ретінде жұмысын бастады. Бүгінгі күнге дейін 352 отбасы өтініш беріп үлгерді. Райгүл Еншібай, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.